Елімізде соңғы 2 жыл бойына онкологиялық ауруларға шалдыққандар саны ең көп солтүстік Қазақстан облысы болып келеді. Осыған байланысты кейбір мамандар аталған ауру түрінің тым жоғарғы болуының бір себебі ретінде облыстағы радон газының шамадан тыс болуын айтып отыр. Дегенмен бұл тұрғыда әлде зерттеу жұмыстарының қажет ететінін алға тартады. Радон бұл ауадан 10 есе ауыр, түссіз және иіссіз радиоактивті инертті газ. Табиғи уранның бұзылуынан жер қыртысында пайда болады. Мамандар радонның жабық желдетілмеген ғимараттарда, тіпті құдық суы мен қарларда жиі болатынын айтады. Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің профессоры Наталья Белецкая онкологиялық аурудың өршіп тұруына осы радон газының да әсері бар деп есептейді. Требуется дальнейшее изучение. Қаншалықты қауіпті екенін анықтауымыз керек, өйткені радонның адам ағзасына әсері жоғары болуы мүмкін. Солтүстік өңірлердегі радон газы мөлшерінің көп болуы әлі де зерттеуді қажет етеді. Еліміз бойынша онкологиялық аурулар солтүстік Қазақстанда ең көп. Былтырғы жылдың өзінде ғана орташа республикалық көрсеткіш 193 промиллені құраса, бұл сан облыс бойынша 321 промиллеге жеткен. Бірақ мұны экологиялық ахуалмен байланыстырған дұрыс емес дейді ақ-қалаттылар. Онкологиялық аурулардың жоғарылығы біздегі туу көрсеткішінің төмендігімен, қартаюдың жоғары болуымен байланысты. Ал Ресей мен Еуропа елдерінде промилле бізден де жоғары. Сондықтан радонның тікелей байланысы жоқ деп ойлаймын. Радонның тікелей байланысы жоғын тазалық мамандары да айтып отыр. Сөздерінше мұндай мәлімдеме жасау үшін арнайы зертханалық жұмыстар керек. Радон выделяется и он есть. Радон газы кез келген жерде бар, бірақ оның онкологиялық аурудың бірден бір себебі деген дұрыс емес. Мысалы, Айыртау ауданында радон мөлшері жоғары, бірақ ол жақта онкологиялық ауруға шалдыққандар керісінше төмен. Дегенмен университет профессоры онкологиялық аурулардың жоғары болуын радон газымен байланыстырғанымен ешқандай нақты дәлелдер бере алмай отыр. Лимара Салех, Руслан Құсайынов, Райымбек Биғужаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.